бул менин өмүрүмө эч кимдин аралашууга хакы жок. 30 жаш үлкен жаш эмес. Жана такси бай апарып сал деген ондай нерселер жиі болот. Энди бул арманга жетейинби жетпейинби билбейм. Энди алдагы убакытта бокстон башка эчтеке көрмөйбүз биз, шыны керек. Жакшы тарбиеленген, сондай мінезі жақсы, сондай қарапайым. Саған вообще какая разница? Мен жеткен жетістіктеріме енді жетпегендер де бар. Менің білуімше, қазір сен спартакиадаға дайындалып жатырсың, иә? Сол дайындық қалай өтіп жатыр, көңіл күй қалай? Көңіл күй бәрі жақсы. Спартакиада дайындық енді 2 аптадай қалды. Дайындық жақсы. Сол спартакиадада алдағы үлкен жарыстарға кім барады, сол шешіледі. Сондықтан жақсылап еңбектеніп, сол спартакиада жақсылап дайындауымыз керек. Қандай мақсат қоясыңдар сол спартакиадада? Әрине, спартакиада өздеріңіз білсеңіздер 4 жылда бірлес өтеді. Қазақстанда ол Қазақстан біріншіден бөлек, бұл ең үлкен жарыстардың бірі десек болады еліміздегі. Бұл жарыста енді жоспар Алматы қаласы, бұл жерде әр қалаларға, енді қалалардан қай қала көп спортшылары, тек қана бокстан болмай, спартакиада барлық спорт түрінен болады. Сондықтан қай қала көбірек медаль жеңеді, қай қала бірінші орын алады, сол жылдың соңында соны есептеп айтады. Бұл ең бірінші спортшылардан бөлек, сол Алматы қаласының спорт басқармасына бәріне әсер етеді деп ойлаймын. Бокс федерациясына да, иә? Федерация емес, қалалық басқарма әкімшіліктер бар ғой, соларға. Өйткені бұл 4 жылда бірлес болады, соған орай орындар беріледі, там сондай бір нелер бар. Сол үшін Қазақстан біріншілігінен де жоғары спартакиада болып есептеледі. Осы мен білем, сен қазір 30 жастасың, иә? 30 жасқа келдім. 30 жасқа келесің, иә? Бұл негізі спорт үшін сондай үлкен жас деп саналады, иә? Біз негізі. Көп адамдар олай қателеседі, 30 жас үлкен жас емес. Көп спортшылар бар. Біздің мемлекетте де, біздің менталитетте сондай, адамдар 30 жасқа келді, үлкен деп ойлайды, ол негізі өтірік әңгіме, шыны керек. Шет елдерде көбінесе 30 жаста бастап атқандар бар, бізге 40 жасқа дейін айналысуға болады ғой. Сондықтан 30 жас үлкен жас емес. Көбісі сөйтіп бізде сондай ойлау қабілетті адамдар сондай 30 жасқа келсе, жасы үлкен деп. Иә, ол спорт үшін ойбай болды, енді зейнетке пенсияға шығатын кез келді. Ондай уақыт емес, адам желаниясы болса 30 жас болсын, 40 жас, 50 жас, адам өзінің ойлау қабілетіне, өзінің қалай айтады, желаниясына байланысты деп ойлаймын. Адам желаниясы болса, жас ешқашанда кедергі болмайды деп ойлаймын. Соған қарамастан, сен осы жас спортшыларға сондай кәдімгі конкуренция бере алам деп ойлайсың, иә? Әрине, жас спортшылар көбісі деген, қалай айтады, бізде енді ең жас өспірімдер арасында, жастар арасында бокс жасады, көбісі тастап кетеді. Тек қана өзіне алдына қойған, мақсат қойған, өзінің арманы бар спортшылар ғана соңына дейін барып арға жаттығады. Көбісі негізі жастар арасында кішкене бокстасып, көп қыздар бар. Енді әрине барлығы емес, енді 50-50 деп айтсам болады. Боксқа келеді, сосын біраз уақыт айналысады да, кейін тастап кетеді. Көп спортшылар сондай бар. Бірақ енді соңына дейін өзі жақсы көргеннен кейін, бокс жақсы көретін спортшылар или алға какой-то мақсат қойғандар, олар арға жалғастырады. Ал мен білем, сосын сен көп жыл бойы айтып жүрсің, осы олимпиаданың алтынын жеңіп алу мен үшін сондай бір ең үлкен мәртебе, үлкен арман деп, иә? Сол 14 жыл болды, иә, армандап жүргеніңе. Сол олимпиадаға негізі қандай сенде жоспар бар осы? Енді әр спортшының ол арманы ғой, арманы оны, мақсаты ол олимпиада. Олимпиада спорттағы ең үлкен жарыстың бірі ғой, енді. Соның басқа үлкен жарыс жоқ деп ойлаймын. Сол үлкен ең, қалай айтады, спорт карьерадағы ең мықты жарыстың бірі, соған әр спортшы қатысқысы келеді деп ойлаймын. Қатысқысы келмесе де армандайды деп ойлаймын. Енді мен мақсатым ол олимпиада, әрине, сол үшін еңбектеніп келе жатырық. Енді алдағы міне спартакиада бар, одан кейін Азия ойындары бар. Сол Азия ойындарында негізі лицензия ойналады. Енді олимпиада деп жүрміз, бірақ енді не болса да, енді бұл спорт, бокс мен үшін жақсы көретін, өзім ұнатып айналысатын ісім, жұмысым десем болады. Сондықтан енді ол арманға жетейін бе жетпейін бе білмеймін енді алдағы уақытта, бірақ сол үшін енді еңбектеніп келе жатырмын. Сол 14 жыл бойы соны аңсап армандап жүрсің, сол алтынды, сол негізі сол құштарлық әлі күнге дейін бар, иә? Бар, әрине бар. Енді жаттығу оңай емес, қанша жыл жаттығып келе жатамыз, кейбір кезде ойлайсың, енді уақытты жүрмін, 30 жасқа да келіп жатырмын ғой.
спорттағы жаттығуыма ол мен жасым әсер етіп жатқан жоқ, просто арада ойлайсың, бокстан басқа ештеңке көрмейміз біз, шыны керек. Үнемі жаттығу, үнемі оқу жаттығу жиын, үнемі жарыс, үйде де келесің, 2-3 күн боласың, қайтадан жаттығу, басқа ештеңке көрмейсің десем болады. Сондықтан енді кейбір ойлайсың, блин, уже там спорттан басқа да енді басқа жерге барып көргім келеді, басқа бірдеңемен айналысып көрсем бе деп. Бірақ енді жақсы көргеннен кейін енді басқа нәрселермен жертвовать етуге тура келеді, сондықтан енді солай. Негізі өкінбейсің ба сол бүкіл уақытыңды боксқа беріп? Өкінбеймін, ешқашан өкінген емеспін, өйткені спорттың арқасында көп жетістікке жеттім деп ойлаймын. Өйткені мен жеткен жетістіктеріме енді жетпегендер де бар. Қазіргі таңда енді Қазақстанда кейбір спортшылар қаншама жыл айналысып Қазақстанды жеңе спортшылар бар. Соншама 10 жыл, 20 жыл бір әлем чемпионатында медаль қолдарына ұстап көрмегендер бар. Сондықтан мен шүкір етем, ешқашан өкінген емеспін. Өйткені қазіргі таңда әлем чемпионатында 3 медаль алдым, Азия чемпионатында 2 медаль, Қазақстан біріншілігін 12 рет жеңдім. Сондықтан ешқашан өкінбеймін деп ойлаймын. Солай. Мысалы біздің осы бокс спорт түрі біздің еліміздің ең үздік спорт түрлерінің бірі болатын, әрқашанда. Біз олимпиадаға барсақ та, бір жарыстарға барсақ та, біздің боксшыларымыз әрқашанда алтын жүлделерді алады, бірінші орындарды алып жатады. Ал осы соңғы кездері, соңғы олимпиаданы алатын болсақ, біздің енді бокс үздіктердің қатарында емес екені анық болып тұр. Соны қалай ойлайсың? Бұл не себептен? Неге біз қазір сондай бұрын көп алтын жеңіп алатын болсақ, қазір енді бір алтын болса соған рахмет айтамыз. Неге сондай жағдай қазір болып жатыр? Қалай ойлайсың? Мен ойымша енді әрине спортшыларымыз, біздің боксер еркектер болсын, қыздар болсын, өте жақсы деңгейде. Енді біздің халықта үйреніп қалған ғой, әрқашан алтынмен келуге. Алтынсыз келсем бітті, ой, бокс нашарлап жатыр, бокс өйтіп жатыр деп солай ойлар жазып жатады. Пікірлер білдіріп жатады. Енді ондай нәрселер болып тұрады спортта болған кейін. Кейбір мемлекеттер бар, ешқашанда өмірлерінде олимпиадаға қатыспаған немесе олимпиададан орын алмаған мемлекеттер болып отырады. Сондықтан енді басқа спортты түсінетін адамдар олар түсінеді, түсінбейтін адамдар енді диванда отырып жаза береді неше түрлі нәрсені. Спортшылардың енді мен ойлаймын, олимпиадаға барған спортшыларымыздың бәрі енді барғанда жеңілем деп бармайды ғой. Любой жарысқа барғанда бізден әрмен барған кезде жеңілеміз деп ойламай, дайындаламыз, сонша тер төгеміз барып жеңіліп шығып деп ойламайсың ғой. Әркім жеңгісі келеді. Енді әрқашан біздің ойлағанымыздай болмайды ғой. Сондықтан енді еркектер боксуда енді олимпиадада алтын медаль алмаған соң енді деңгей түсіп кетті деп ойламаймын. Мүмкін жол болмады, солай болып тұрады деп ойлаймын спортта. Сондықтан не болса да әр нәрсені қабылдап, ары қарай жұмыс жасау керек. Солай ойлаймын. Яғни ондай жаман болжамдар жасап, ойбай, жаттықтырушыны басты, төрешіні ауыстыру керек, бүйту керек, сөйту керек, спортшыларды ауыстыру керек деген нәрсе, көп нәрсе айтылды. Көп нәрсе айтылады, ол әрқашанда айтылған, қазіргі таңда айтылады, айтыла береді деп ойлаймын. Өйткені спортшыларымыз жай өмірді алатын болсаң, адамдар көбісі бір-бірін сынайды, бір-біріне бір жаман пікірлер айтып жатады. Енді ол әрқашан болған. Сондықтан енді спортшылар бөлек бір әлем десек те болады. Оларға, например, кәр спортшыға кейбіреуіне ауыр тиеді, кейбіреулеріне бәрібір. Бірақ сондадан оған қарамастан да олар өз жұмысын, өзін ұнатқан ісімен айналысып жалғастырады. Адамдар қалай айтады, артынан сөйлейтін адамдар или жеңсең бәрі молодец, жақсысың, жеңсең енді сынайтындар, жаман пікір айтатын адамдар көп. Сондықтан ондай нәрсеге көңіл бөлмеу керек деп ойлаймын. Ең басты әркім өзінің ұнаған, жақсы көретін ісімен айналысып, өз ісіне қарау керек деп ойлаймын. Басқа біреуіне айналысып, басқаны сынағанша тек қана өзін дұрыстау керек деп ойлаймын ең бірінші үшін. Осы адамдар танымал бола бастаған кезде, спортшылар болсын, әртістер болсын, олардың артынан енді неше түрлі сөздер келеді, қауесет сөздер тарай бастайды. Сен бір сұхбатында айтқансың, осы адамдар мен жайындағы қауесет сөздерге сенетін үшін мен өкінемін деп, сол әлі күнге дейін солай сен қабылдайсың ба, сол бір қауесеттерді өз туралы? Жоқ, қазіргі таңда енді қалай айтады, уақыт өте уже енді қалай айтады, үйреніп кеткенде уже түсінесің да, адамдардың бәрі бірдей емес, сен бәріне бірде ұнамайсың. Қаншалықты бүкіл әлемге танымал спортшылардың өзіне қаншама адамдар жаман нәрсе жазады. Сондықтан ойлаймын,
сені жақсы нәрсе айтсын, жаман нәрсе айтсын, сен туралы айтса, сен уже бір деңгейге жеттің деп ойлаймын. Сондықтан солай қабылдаймын. Қазірден қалай айтсам енді. Қазір олар ренжімейсің. Көресің, ренжімейсің, уже маған бәрібір просто и все. Солай. Ал ең сондай бір келеңсіз, бір сондай ойға сыймайтын қандай қауесет естідің өз жайында? Білмеймін, ондай нәрсені қазір ойлап, есімде жоқ даже. Көбісі бүйтіп жазады да, бірдеңке жазсаң, жаңа ғана келатқан кезде бір комментарий оқыдым да, мен көтеріп жатқанда жаздым ғой, цель 90 килограмм деп. Жаттығу залында штанганы. Соған бір бала жазып жіберді, цель ол емес, цель күйеуге шығу болу керек деп. Сосын күлкім келді. Побудь подольше, көпсізді қойшы. One shot, two shot, фото, ох, бля. Раз счет, два счет, что-то, ох, бля. Бір-екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Басымға келе салшы хуйня. Қалай біреуге сен айтасың, көп адамдар айтады ғой, күйеуге шығу керек, жасың келді. Мен ойлаймын, бұл менің өмірім, менің өміріме ешкімнің араласуға хақы жоқ. Мен может күйеуге шыққым келе ма, шыққым келмей, қашан шыққым келеді, ол мен өзім шешем деп ойлаймын. Біреулер бүйтіп кеңес беріп жатады ғой, мен түсінбеймін ондайларды. Даже туысқандар болсын, или даже өзім жақындарым, туысқандарым да олай маған айтпайды. Қайдағы айдаладағы жоқ біреу сөйтіп жазып жүргенде күлгім келді. Енді сен қыз бала болғаннан кейін, енді әдемі қыз бала болғаннан кейін, саған енді жиі сөйтіп жазып отыратын шығар. 30 жасқа келдің, әлі бокстасып жүрсің, күйеуге шықпайсың ба, бала таппайсың ба деген сияқты. Сен негізі сондайға қалай қабылдайсың ондай нәрселерді, ондай пікірлерді? Қалай қабылдағаннан настроение қала ғой. Кейбір кезде внимание ауырсың, кейбір жынданасың, кейбір ойлайсың, мен саған вообще какая разница, мен қалай күйеуге қашан шығамын, или мен балам когда мен өзім захочу, өзім күйеуге шығып балалы болғым, мен өзім басқалай ойлайтын шығармын. Мен қазір таңдаймын, именно қазір ешкім білмейді ғой, қазір мен күйеуге шыққым келе ма, шыққым келмей ма, мүмкін мен әлі ол адам кездескен жоқ шығармын. Сондықтан енді күйеуге шық дегеннен кейін барып біреуге шыға салмайсың ғой, сен өз адамың кездескенде сол кезде шығасың деп ойлаймын. Әрине, келісемін. Просто көп адамдар типа күйеуге шығу керек дейді да, бүйтіп асығып шыға салады, мен оны түсінбеймін. Потому что сен бүкіл қалған өміріңді сол адаммен өмір сүру керексің, сондықтан асықпау керек деп ойлаймын. Жасқа қарамайсың, бізде просто сондай менталитет қой, жасқа қарайды, ой, 30-ға келдің. Кеш болып қалды, бүйтіп қалды деген бізде. Шет елдерде болсын, или басқа жерлерде ондай вообще қарамайды. Бізде просто өзі адамдардың ойлау қабілеті сондай қалып қалған ғой бұрыннан. Ерте шығу керек, отырып қалмау керек деген сияқты. Негізі ата-аналарыңға қалай қарайды ондай көзқарасқа сен сөйтіп айтқан кезде? Жалпы негізі мен өз әпкем, сіңлілерім бар, бәрі күйеуге шыққан, бала шағалары бар. Мамам енді арасында айтады ғой, папа да айтады, боксты мүмкін все шаршадың ба, тастау керек. Мен айтамын, шаршаған жоқпын, мен жақсы көретін ісім, болды, олар қабыл етеді. Енді мамам енді немерелерін көргенде айтты, Назым, сенің балаң қандай болады екен деп сұрап жатады ғой. Мен білмеймін деймін, мама енді. Былай сөйлесеміз, бірақ та енді күйеуге шық деп өйтіп айтпайды. Мен ойлаймын, ол атаның сенің күйеуге шыққанын қаласын, кім қаласа да, потому что сен өзің өмірің, сен сол адаммен тұрасың, сондықтан өзің таңдап жасап, өзің қай уақытта, қай кезде өзі уақыт келгенде шығасың деп ойлаймын. Сенің пікіріңді қолдап, соны саған қолдау көрсетіп отырады, андай қолдау дегенде ештеңе демейді. Просто арада бүйтіп айтып отыр, күйеуге қашан шығасың деп ондай сұрап бүйтіп нетпейді. Просто сөйлесеміз и все. Сен қазір жаңа салмақта бокстасып жүрсің, жаңа салмақта. Бұрын басқа салмақ болатын. Негізі спортшы үшін бір салмақтан екінші салмаққа ауысу ол сондай өте қиын нәрсе, өте ауыр нәрсе, сонда кейде күйзеліске алып келетін нәрсе. Саған сен үшін қалай болды ол жаңа салмаққа ауысу? Негізі жаңа салмақ деп қазір айтсақ дұрыс емес, өйткені мен уже бұл салмақта уже 14 жыл айналсам, сол 7 жылында 48 салмақта бокстасам, мысалы 7 жылында уже 51 салмақта бокстасып жатырмын. Мен үшін жаңа деп енді айтуға болмайды. Бірақ та енді әрине екі салмақта болған спортшы болғасын, ондай спортта жүргенде ондай болады. Не үшін мен 51 килограмм осы олимпиада үшін ауыстым. Негізі бірінші әлем чемпионаты жеңгенде 48 килограмм болған. Мен негізі таза салмағым 48 болып сөйтіп жүрген. Мен өзім салмақ қосу керек деп көп уақыт қосамай, әйтеуір арен деген қостым. Бірақ қазір өкінбеймін, мен өзім салмағым қазір 50, салмақ қумаймын, қатты 50-51 болып жүреді.
қазір таңда енді біздің салмақтар ауысты ғой, қазір 50 килограмм бокстасам. Енді жаңа салмақ деп айтпаймын, уже білем, қарсыластарым бәрін білем, олар да мені біледі. Просто арғай жаттығып, сол салмақта енді өнер көрсетіп жүргеннен жақсы бір жетістіктерге жетсем деген мақсат бар. Сонда сен үшін ол сондай ауыр нәрсе болған жоқ, иә? Ауыр нәрсе болмағанда, енді бірінші 48-ден 51-ге өткенде әрине басында Қазақстан біріншінде болсын, 51 салмақта жақсы қыздар болды, сол кез конкуренция болды. Сол кездері енді Қазақстан біріншіне бірлес екінші орын алдым. Сол кездер басында қиын болған шығар мүмкін. Кейін уже осы салмақта 51-де ел чемпионы атанып, уже одан кейін 2-3 жеңдім. Содан кейін уже үйреніп кеттім, уже нормально. Үйреніп кеттің сол салмаққа, иә? Әрине. Ал сенің осы Мэри Коммен болған осы неңді бокстасқаныңды еске алатын болсақ, иә, бұл негізі Мэри Комды бәрі біледі, иә, өте сондай атаңызға айналған, сондай ұлы, сондай спортшы, иә. Сен онымен бокстасқанда ешқандай бір қобалжу болмады сенде, сен өзің сондай өте уверенный болып өзіңді сезіндің да, өзі не сезіндің сен өзің жалпы сондай? Оған дейін біз 2016 жылы лицензия ойындарында, лицензия ойналатын кезде, сол кезде бірінші кездесуде сол Мэри Комға жеңілген болатын. Ол кезде бірақ енді жақсы бокстап шыққам, ол кезде енді көп білмейді, ол кезде ауырып шықтым, ол кезде енді вот 2016 жыл ғой, сол кезде енді ауысқан кезім 2 жыл болды 51-ге. Енді өте жақсы жақсы бокстап шықтым, бірақ Мэри Комға очко бойынша Мэри Ком жеңді. Екінші шыққанда енді мен ең бірінші дайындығым жақсы болды, өзім жақсы сезіндім, соны ешқандай қобалжымадым, өйткені ол соперникпен шыққан болатын. Ең бастысы қалай дайындалып істеген нәрселерімді, ойдағымды бәрін іске асыра білдім, соның арқасында жеңдім деп ойлаймын. Настрой болды, өйткені енді сен қайда бір спортшымен шығып жатқан жоқсың, атақты спортшымен шығып жатсың, бірақ ол маған ешқандай кедергі берген жоқ, жеңе аламын деп ойладым, жеңдім. Сол Азия чемпионатында өте жақсы формада бардым деп ойлаймын. Біз үшін енді сол әр жарысқа қалай айтады, уақытынан ерте формаға кіріп кетпеу керек, болмаса кейін уже көп нагрузка болып спатқа келеді дейді ғой. Сондай болмаса оптимально келу керек қой жарысқа. Сол өте каждый бір мелочтер ролін болып кетеді да кейбір кезде жарыстың алдында. Мэри Ком — это идол, это живая легенда, но и у легенды заканчиваются силы. Назым Кузайбай, поэтому на высоких скоростях, на темпе постоянно, видите, продавливает соперницу, работает в контратаках. Вот сейчас удар в корпус показывает Мэри Ком, что подскользнулась сама. Тепе-теңдікті ұстау үшін. Бұл үшін не істейсіңдер сендер? Енді тепе-теңдік ұстағанда біз енді жаттығудан ғой бәрі. Қалай жаттығу дайындаласың жарысқа? Жаттығу көп нәрсе, жаттығу, питание болсын, режим болсын, бәрі рөл ойнайды. Кейде болады ғой, мысалы жаттығып жүрген кезде сондай өте өзіңнің үздік формаңды шығарасың да, сосын жарысқа келгенде шаршап қаласың ба, сондай бір нәрсе болып шығады ғой, сондай болмас үшін. Соны да жаттықтырушымыз айтады да, сендерден мен қалай да, сендердің денелеріңді мен сезбеймін ғой, сендер өздеріңді сезу керексіңдер. Кішкене уже формаға кіріп күшті неге болғанда маған айтыңдар, мен кішкене тоқтап тұрамын. Сондай моменттер болады. Енді әрқашан бір қалыпты болмайды ғой. Біздің өзімізде әрқашан әртүрлі болады. Сондықтан енді қалай айтады, дұрыстап келуге тырысамыз, бірақ енді уже ары қалай болады, солай болады. Сондай болып қалды. Мен қазір бір мынандай тақырыпты қозғағым келіп отыр, Ангелина Лукаспен болған жағдайды, иә. Бұны енді көп айтты, иә, адам жалықтырып. Менде сондай бір сұрақ бар, өйткені бұл Ангелинадан біз көп нәрсе естідік, иә, көп нәрсе. Ал сенен болса ешқандай мынандай ресми ештеңке естіген жоқпыз. Сондықтан сенімен сол тақырыпты талқылағым келіп отыр. Маған бір жері былай түсініксіз болып отыр, иә, бұл жерде. Бұл негізі неден басталды? Бұның бәрі, бұл дау-дамайдың басы қай жерде? Мен негізі білмеймін даже өзім қалай басталды. Шыны керек. Сөйтіп желілерде сондай бір шу шығып кетті да, ал басы қайда болды, қалай басталды? Енді мен ойлаймын, адам деген осы шудың арқасында өзіне атын шығарды деп ойлаймын.
қалай еді черный пиар жасап өзінің атын шығарды. Сондықтан қазіргі таңда енді мен ол нәрсені ойлағым да келмейді, даже сөйлескім келмейді, шыны керек. Главное, адам өзі үшін айналысып жүр, өзі қалай айтады. Негізі федерация, бокс федерациясы бір мынандай не шешім қабылдады ма, бірындай выговор, штраф деген сияқты сол? Просто көп нәрсе жасалынды ғой енді. Оның бәрін қазір айтып отырды, мне кажется, оның несі де жоқ, қалай айтады. Уже өтті кетті, оның бәрін ұмыт кету керек деп ойлаймын. Енді ол да бір жыл енді жарыстарға қатыспады, қазір келу керек деп ойлаймын. Енді ары қарай бокс жасап дайындалады. Мен оған как-то... Сенде ешқандай реніш жоқ оған? Реніш жоқ, мен қалай айтады, не холодно, не жарко деймін. Бәрібір де? Бәрібір, маған бәрібір. Ол өз өмірі, өз жолымен келе жатыр, мен де өз жолымен келе жатырмын, сондықтан. Оның бір сәттер болды ғой, сені жекпе-жекке шақырып деген сияқты. Енді ол әрине бұл да бір хайп десем болады, өйткені менімен шыққысы келсе, негізі бір ұсыныс болған. Сол дау кезінде бір менеджер десем бе, қалай айтады, бой устроить етейін деген негізі бізге. Мен айттым, мен любой уақытта дайынмын дедім. Сіз бірінші Ангелинадан сұрады дедім. Сол кезде ой, біз оған нормально ақша предлагать етеміз, ол по-любому шығады дедім. Мен күлдім де айттым, сіз бірінші сонымен келесін оғансыз, сосын маған жазды. Мен потому что уверен болдым, ол шықпайтынына. Сосын ол менеджер жоқ болды, түсінікті болды, короче, что ол қабылдамады. Жоқ болып кетті, иә, бұл нәрсе. Сөйтіп өзі профилға кетті, былай жүр, енді былай көресің ғой интернетте. Басқа порталдар сабатады, енді өзі қалай айтады, профида бокста жүр, жолы болсын, не болса да. Сенде негізі ешқандай реніш жоқ па? Реніш жоқ, әрине. Енді спортсмен болған адам болған кейін әркім енді өз үшін бір енді басқалар үшін жаман болып көрінеді, бізге қалай болады, өз үшін істеп жатыр деп ойлаймын, сондықтан өзі сондай жол таңдаған да. Негізі маған қызық болды бұл дау басталғанда, біз барлығымыз білеміз, осы Назым Қызайбайдың осы халық арасындағы енді авторитеті деп айтса болады, сені бәрі біледі, енді жақсы тәрбиеленген, сондай мінезі жақсы, сондай қарапайым екеніңді біледі, сондай спортшы екеніңді. Ешқандай нең жаман қылықтарың жоқ. Соған қарамастан, сонда осындай дауды туғызып жатқан бұл бір қызық нәрсе болып көрінді, Енді қалай айтамын, бұл да бір, білмеймін, мен шыны керек, ондай нәрсе ешқашан, мен ондай нәрсеге өзімді талпынбаймын, олай даудың бірдеңкенің арқасын атын шығарып елден, қалай айтады, атын шықпаса жер өрте дей ма, сондай бір бәлер істеп оны деген, мен лучше тып-тыныш өз ісімді айналысып. Танымалдығын көтеріп деген сияқты, ондай нәрсеге мен талпынған емеспін ешқашанда. Қазірдің өзінде де, мысалы, бір жерлер шақырып жатады, мен особо барғым да келмейді, мен қалай айтады, мен бәрі танып, мені білсін деп, ондай мен мақсатым жоқ негізі. Спортта жүрмін, мен как спортсмен ретінде просто тыныш өз жұмысымды, өз немді істесем болды. Сен осы бүкіл әлемді аралап шыққан шығарсың, осы неше түрлі жарысқа барып, неше түрлі елге барып, қай қала сенің ең сүйікті қалаң әлемде? Ең көп сені таң қалдырған, сондай көп қатты ұнап қалған қандай қала болды? Білейін, ондай ең бірінші негізі бірінші Турцияға барған Стамбул ұнаған, өйткені өте әдемі қала. Сол кезде Стамбулда өте қатты ұнатқан болатын. Мен кейін уже 3-4 рет барғаннан кейін адам көп, сол кішкене шаршатады екен. Туристер көп. Иә, туристер көп. Бірақ ең әдемі қалалардың бірі десем. Соны Стамбул найди. Стамбул таң қалдырды, сен? Несімен таң қалдырды? Ол сондай бізге жақын болғандықтан ба, менталитет жағынан әлде көрікті? Мүмкін ол да мешіттер көп, мысалы, далада жүрген кезде, білмеймін, қалай айтты, миын тынығады да, если адам көп жерде жүрмесем, су бар, ұнайды маған, су бар жерлер. Ауасы жақсы, Иә. Ал осы сендердің Рано екеуіңнің осы достық жайында, сөйлескім келіп отыр. Жалпы неден басталды сендердің достықтарың? Достығымыз сол спортта басталды. Боксқа келгенде сол кезде танысып, сол кезде араласып дос болып кеттік. Ал сендерді қандай ортақ нәрсе біріктіреді?
сол спорт деп ойлаймын. Спорттан басқа. Спорттан басқа енді бір-бірімізді қалай айтады, әр адам бір адаммен дос болу үшін бір-бірін тани білу керек, тани білгенде бір-бірін түсіне білу керек деп ойлаймын. Біз бір на одной волне дейді ғой, сондай. Бір-бірімізді әрқашан түсінеміз, кейбір кезде ойымыз бір жерден шығады, сол жағынан деп ойлаймын. Мен кейде сендерді осы әлеуметтік желілерде, Инстаграмда қарап отырған кезде, сторис түсіресіңдер ғой. Менде сондай бір қалыптасты пікір. Сен сондай өте сондай энергичный, сондай көңілді әрқашанда. Рано болса сондай сабырлы, қасы сондай болып көрінеді. Негізі ол шын ба? Жоқ, негізі Рано менен бір жас үлкен ғой, негізі көбісі ойлайды, ол менен кішкентай деп. Өйткені мен негізі басқа адамның жанында жүрген серьезныймын да, серьезный болып көрінемін олардың жанында. Рано негізі сөйтіп сыртқа сөйтіп көрінген, негізі ол серьезный емес, әрқашан күліп жүреді, приколдар айтып жүреді, әрқашан күлдіртіп сөйтіп жүреді. Ол да сондай сен сияқты, бірақ негізі сырттан қарағанда сондай болып көрінеді. Ол сабырлы, көп сөйлемейтін, сондай. Ұялады, танитын орталарда ашық, күлдіртіп бірдеңкелер істеп сөйтеді. Енді басқа бір жерге ол артық сөйлемейді. Мен басқа жерде наоборот еркін сөйлей беремін, бәрімен араласа беремін, ол ондай емес. Қандай қызық. Сонда екеуің екі түрлі мінезді қыздар сияқты көрінесіңдер де, бірақ дегенмен де екеуің сондай екі түрлі емес, ұқсайды мінездерің. Ұқсайсыңдар бір-біріне. Сен, мен білем, жиі осы профессиональный боксқа, осы кәсіби боксқа қашан Назым ауысады деп, жиі сенің Инстаграм парақшасында да сенің жанкүйерлерің көп сұрап жатады. Сұрап жатады. Сенде негізі қандай мақсат бар ма, сондай жалпы ойлар бар ма? Енді боксты жақсы көргенге, профессиональный боксты көргім келеді. Өйткені енді өте қызық қой ол. Әрине. Жақсы ұсыныстар болса, мен ешқашан қарсы болмаймын. Біз оны жаттықтырушымен сөйлескенбіз негізі. Бір бойларға шығып, қазір таңда қарасаңыздар көп любительді боксты жүрген спортсмендер профиға да шығып 12 ма 15 бойға шыға берсе болады да. Сондықтан бірақ енді екі түрлі бағыт қой. Енді мына жерде басқа дайындаласың, мына жерде басқа дайындық. Бірақ енді сен бокс болғаннан кейін бокс бір деп ойлаймын. Сондықтан жақсы ұсыныстар бір не болса, әрине біз әрқашан дайынбыз профиден шығуға. Негізі саған қызық, бұл? Қызық әрине. Профид, ол жерде енді перчаткалар басқа, шлемсіз бокстасасын, енді сондай не тоже бокстасып көргім келеді. Қызық деп ойлаймын. Сен өзің біздің осы кәсіби бокста жүрген спортшыларымыз бар ғой біздің, көп. Сол біреулерді қарап отырасың ба? Енді қалай айтады, Инстаграмда көп бокс парақшаларына жазылғанбыз ғой, енді былай жалпы шығып атқан бәрін көресің, естейсің. Біздің қазір таңда жас балдар дегенде біздің қазақ боксшылар көп профилға шығып атқандары. Америкада жүрген қаншама боксерларымыз бар. Енді Геннадий Головкин сияқты сондай атақты сол балалардың арасында шығады деп ойлаймын. Өйткені мықты боксерлар бар. Кім ұнайды саған әсіресе? Маған негізі стилімен, осы бокстасымен, қалай бокстасатын? Қалай айтсам, енді біздің именно бокстасқа өзім былай ойлаймын, Жәнібек Әлімханұлы кішкене Инстаграмды қарасаңыз көргесіз білмеймін, кішкене ол андай, қалай айтады, шоумен, шоуға көп адамдар сол үшін жақсы көреді профи бокс, кішкене дау-дамай болып, бір-бірлерін шақырып, сондай дұрыс бағыт таңдады деп ойлаймын. Соның арқасында жақсы көтеріледі деп ойлаймын. Кейбіреулер тыныш, профиға барсаң, ол жерде сен тыныш жүрсең, сен ешкім незаметный болып жүресің да. Ол жерге барған кішкене қалай айтады, хайповать етіп, біреулер шақырып, дерзкий болып, солай болу керек деп ойлаймын. Жәнібек Әлімханұлы бар, Бек Нұрмағанбет, Әбілхан бар. Сол балалар ойлаймын жақсы бір жетістіктерге жетеді деп. Ұнайды саған, қазіргі міне біздің екі баламыз сол Канелоның картында бокстасады ғой. Бек Нұрмағанбет пен Әбілхан екеуі. Сол Канелодан жақсы нәрсе үйренеді. Үйренеді, бір залда айналысып тренировкаларын көрсетеді ғой, көресің. Мен де ойлаймын, бұл да бір жақсы деңгей деп ойлаймын. Сондай чемпиондармен бірге жаттығу. Басқа елдің, басқа спортшының тәжірибесін көріп, ішіндегі жаттығуларын. Қазір байқасаңыздар, бокстан бөлек, мысалы, аралас жекпе-жектер, ММА дейді ғой, UFC, солар өте дамып жатыр. Мен қалай боксшы ретінде төбелескенді жақсы көресің ғой енді. Маған бокстан бөлекті, мысалы,
аралас жекпе-жекке шыққым келеді. Қызық та өзім, бірақ қазіргі таңда енді біз енді мақсатымыз олимпиада болғаннан кейін уже сен ана жерде мына жерде жүре алмайсың да, бір бағытта бару керексің. Кейін уже боксты бүйтіп тастаған кейін басқа бірдеңкелер, денсаулығым болса, желанием болса ары қарай көремін деп ойлаймын. Көбісі осы боксшылар ММА-ге ауысып жатқан деген сондай жағдай бар, бар. Иә, көп, иә. Біздің қазақстандық спортшылар арасында бар, біздің қыздарда арасында бар. Просто Фируза Шарипова шығып жүр. Енді UFC ондай ММА-ларға көбісі сол андай кәсіпқой спорттан бір жалғып или сол жерде уже болмай жатқаннан кейін бүйтіп көбісі нетеді, ауысады ғой. Енді ол жерде тек қана боксерлар емес, қарасаңыз барлық спорт түрлерінен келгендер бар, күресшілер көп енді өте айта берсек. Кейбіреулер енді уже мысалы Фирузаны алатын болсақ, ол молодец, екі жақты да мысалы үлгеріп жүр, как шоу көрсетіп, өзінің атағын шығарып, ұнайтып, мысалы адамдарға қызық болған кейін ол екеуін бірге алып жүр. Молодец тоже. Яқы сөйтіп қызығып қарайсың, сен сонда? Иә, былай көреміз ғой енді, интернетте болған кейін бәрі шығып жатады, көресің. Интернетті ашып қалсақ, иә, біз мысалы YouTube болсын, немесе Instagram болсын, бұл жерде пікірлерді оқитын болсақ, адамдардың көбісі жазып жатады осы. Назымды көрдім көшеде, осы өз машинасымен мені бір жерге жеткізіп берді, бір қыздан бір мекен-жайын сұрап едім, бұл Назым болып шықты, маған көмектесті деген сондай нәрселерді көп жиі оқимын да мен осы интернет желісінде. Сен негізі сонда қарапайым осындай өмірде адамдарға жиі көмектесіп жатасың. Әрине, енді қолдан келгенше енді жаңағы такси былай апарып салады деген ондай нәрселер жиі болады. Өйткені енді по пути болғаннан алып кетесің, или там үлкен кісілер болғанда жолдан болса алып кетемін. Енді қалай айтады, ешқандай не жоқ, бірақ енді өзім көрсетейін деген, просто как адамгершілік ретінде просто солай. Негізі өзіңнің сондай құлшынысың, иә, сондай өзің ниетің, иә? Енді ол әрқашан енді бәріне көмектесу енді ешкім қолынан келмейді ғой, енді қолынан келіп тұрса, или кішкентай болсын жәрдем берсең де, енді өзің қалайда возможностьна қарай, или там кейбіреулер болды ғой, бүйтіп жолдың үстінде бірге кетіп бара жатады, например, бір бағытты кетіп алып кетуге там қиын болады. Бұрында мен кішкентай кезде, енді сол спорт бастаған кезде біз Рано подружкам бар ғой. Сол екеуміз мен Жетіген ауылында тұрмын. Сол кезде всегда машинамыз болса деп армандайтынбыз. Сол кезде енді ақша жоқ жолға. Сол кезде ойлайтынбыз ғой, по пути алып кете салса ғой деп. Сол кезде всегда айтатынбыз, кейін машинамызбен біз по пути алып кетеміз де ақшасы деп. Сондай нәрсе ғой, ол өзің қалай айтады. Кішкентай или үлкен адам болсын, приятно ғой, хоть какой-то мелочь болса да. Сонда сен осындай адамдарды алып кетсең, мысалы, машинаңмен салып, немесе жолды айтып берсең, адамдар жиі танып жата ма сені жолда? Танып жатады, кейбіреулер суретке түсіп, енді кейбіреулерін бүйтіп жай алып кеткен кезде жол ақысын алу керек деп тастап кетеді, там сондай болады. Суретке түссе, мен андай ешқашан қарсы болмаймын, келіп суретке түседі. Енді кейбірге настроение болмай, или бірдеңке істеп жатқан кез кейбір адамдар болады, неше адам келіп бүйтіп мазасып нетсе, енді ойлайсың да, енді как будто сен обязан сияқты болып келетіндер бар ғой, бүйтіп келіп түсші деп бүйтіп андай нететіндер, сондай кішкене бүйтіп ойлайсың. Кішкене тәртіпсіздік көрсеткен кезде ма? Ондай адамдар да болады, андай может андай шоктан ба, или о деп қуанып кеткеннен ба, сөйтіп может мен әрқашан келіп амандасып келіп суретке түсем болмай десе, қарсы болмаймын, әрқашан түсем. Сонда сөйтіп енді желілерде сені жиі ütіп мақтанып жатқанына, енді соған мен кейде таң қаламын да. Адамдар сонда сені танып, кәдімгідей үлкен кісілер болсын, үлкен бір спорттан алыс кісілер болсын, сені танып жатады. Біздің Назым осы маған бүйтіп жол айтып берді, мені бүйтіп машинасымен апарып тастады деген сияқты, үйіме дейін жеткізіп берді деген. Енді адамдар танып жатса әрине қуанасың, бірақ та енді көбінесе мен байқаған біздің Алматы емес, Шымкентте біз сборға барамыз, сол Шымкент қаласында көп адамдар спортты қатты қызыға ма, или спортсмендерді көп тани ма,
именно сол Сарыағашқа біз Баргызбурга, Шымкентке барганда сол жакта адамдар жиі көп таниды да негізі. Алматыда мүмкін таниды, бірақ та бізде адамдар особо көріп таниды, көріп сезесің ғой, по-любому қарап бүйтіп айтқанын. Басқа сол Шымкентте жүрген келіп, там сөйлесіп, өзі кәдімгі сұрап, қалай дайындық деп сөйтіп кетті. Біздің адамдар просто бүйтіп күліп қарап қояды и все. Сонда Шымкентте көбірек таниды дейсің ғой. Иә, білмеймін, мен сөйтіп өзім сездім да, қанша біз сборға барғанда неткен кезде сол жақта адамдар көп танып жатады. Тек қана мен емес, бірақ спортшылардың көп танып жатады. Соны әңгімелескен кезде уже ананы сұрайды, мынаны сұрайды, сол кезде таң қаласың, бүгін қалай спорттан алыс адамдар солай таниды спортсмендер деп. Мына жерде біздің бір қыз бар еді, осы жақтың тумасы деп сұрап жатады да. Содан әңгіме айтып, сөйтіп сөйлесеміз. Қандай қызық, иә, сонда бізде Шымкентте енді спортпен мен солай сездім почему-то. Негізі мен бірінші рет емес, екінші рет сондай бірнеше рет естідім сондай нәрсені. Шымкентке барған кезде бұл басқа қандай да болсын, спорт түрі болсын, тэквондо болсын, карате болсын, сөйтіп танып жатады да спортшыларды. Мен соған ойлаймын, олар көп телевизор қарайды, көп көреді, мүмкін оқиды, содан кейін деп ойлаймын. Я мысалы осы спортты теледидардан көрсету жайында айтқым келіп отыр. Біз білеміз қазір, мысалы спорт жағына келетін болсақ, осы ерлердің спортын жиі көрсетеді, иә, теледидардан. Себебі ол ерлердің спортын бәрі айтады, осындай, ол сондай зрелищный, сондай керемет, қызық, иә, бәріне қызық, бәрінде ставкалар қояды. Ал әйелдерді болса, қыздарды сондай сирек кездесе көрсетеді. Сен өзің қалай ойлайсың, бұл негізі әділсіз нәрсе ғой, біз білеміз, иә? Әділсіз болсын, енді қалай айтсам, енді бүкіл әлемде солай ғой. Иә, бүкіл әлемде солай. Спорт болғаннан кейін спортта бірінші ерлерді қояды әрқашан. Енді қаншалықты көп андай нелер бар ғой, андай бірдей қарасын, бірдей болсын дегенмен, соның өзінде де әрқашан ер адамдар жоғары қойды. Өйткені білмеймін мен неге олай. Қыздар боксы болсын, басқа қыздардың спорттар түрі болсын, меніңше өте жақсы тоже. Бұл да қызық, ешқандай ерлерден кем емес, иә? Иә, қыздарда, мне кажется, даже ұлдардан қарағанда андай спортты қалай айтады? Қаттырақ па? Иә, эмоция, әйел адам эмоциональный болды ғой, еркек адамдар. Еркек адамдар более собранный болса, эмоцияларын қатты, әйелдердің больше эмоциональный, больше, мне кажется, даже қызығырақ деп ойлаймын. Я мен соны осыдан бір 2 жыл бұрын біздің София Берульцева деген каратэден Риода, ойбай, Токиода алды ғой осы, иә, қола жүлдені. Ол да айтады, бізде каратэні алатын болсақ, бізде қыздардікі ерлерге қарағанда қызығырақ деп. Бізде сондай интригасы да бар, бәрі сондай өте керемет өтеді деп. Сонда осы әйелдер спортын қолдау негізі қалай ойлайсың, көрсетілу керек па көбірек? Әрине көрсетілу керек деп ойлаймын. Енді қатты бөлмеу керек деп ойлаймын. Енді үлкен жарыстар болсын, Қазақстандағы жақсы жарыстар болса, бәрін бірдей көрсету керек деп ойлаймын. Өйткені кейбір болды бізде ерлерде Қазақстан чемпионаты болса көрсетеді да, қазспорттан әйелдердің боксын көрсетпейді. Ол адамдар біздің тек қана ерлер бокс емес, әйелдер бокс дамуына, например, телевизордан көрсе, біреулер көріп, қызығып келеді. Мен өзімді боксқа келместен бұрын, сол 2008 жылы Олимпиадан телевизордан көріп отырдым да, сол кезде Илья Ильин чемпион болды. Сол кездері қалай айтады, көріп отқаны қызығады ғой. Біз кішкентай болғанда жасым енді 10 қаншада? 15-ке толған жоқ, 14-15-ке таман. Сол кездерді көріп қызып келеді, сол қыздардың жиі көрсетсе, боксқа қыздарды көп келеді деп ойлаймын. Көп білмейді көбісі. Көбірек көрсетсе, мысалы, бізде Қазақстан қыздар боксы да жақсы дамиды деп ойлаймын. Я бізде негізі қазір бұл әлем бойынша бұл сұрақ көтеріліп жатыр ғой, сол әйелдер бұл спортын қолдау керек, жалақыны да бірдей жасау керек, я ерлермен барлығы көрсетсе, трансляцияны да теледидардан көрсетсе, сонда қызығушылық та не көп болады. Негізі былай федерация жағына келетін болсақ, біздің федерациядан енді ұлдарға да қыздарға да бәріне жақсы көңіл бөледі, бәріне барлық жағдай жасайды ол жағынан. А вот енді басқа интернет болсын или не желдерден енді ол жағынан кішкене несі бар.
Негізі сондай бір ренжіс бола ма сондай кезде? Неге осы ерлерді көп көрсетеді? Оларды әрқашанда көрсетеді, мысалы бір қызық емес. Енді ренжіс дегенде ренжіс болмайды, енді конечно просто айтасың, ой блин, балалардың чемпионат Қазақстан көрсетті ғой, біздікін көрсетпейді деп сөйтіп айтып қойсын, а так былай. Енді бізді ондай нәрсе біздің қолымызда тұрған жоқ қой, сол жақта отырған адамдар өздері как-то бөледі шығар. Сондай шешім қабылдайды. Иә. Өйткені телевизорға шығарудың өзі қаншама бір естіп жатасың ғой, там шетелде біздің қазақтың боксерлер бокс жасап жатқанын көрсетпесе көп комментарий жазып жатады, не телевизор бермейді деп, сонша қымбат болды деп айтады, там ақшалар сондай мәселелер ғой негізі. Трансляцияны сатып ала ма деп, футбол бір какой-то футбол көрсетесіңдер, неғып, например, бокс көрсетпейсіңдер, ананы көрсетпейсіңдер деп айтып жатады. Қазір міне әлем чемпионаты басталды, еркектерде міне Қазспорт телеарнасы көрсетіп жатыр. Зато біз қараймыз, балаларымыз қалай болсын, жақсы деп ойлаймын. Сонда осы әйелдерді көбірек көрсетсе, біздің спортшы қыздарымызды көп танитын адамдар болады. Мен өйткені өзім бірінші рет әлем чемпионы болған кезде, сол кезде көп жиі көп деген бағдарламаға шақырды, сол кезде деген интернетте болсын, көп кішкентай қыздар сол кезде көріп боксқа келді деп ойлаймын, потому что енді оқисың ғой, сізді көріп мен қызымды боксқа бердім деп көп адамдар жазды да сол кезде. Сізді көріп мен қызымды Назым деп есімін қойдым деп, сондай нәрселер көп келетін. Сол кезде бір қуанасың ғой. Негізі солай көрсетіп, адамдар білсе, о қыздар боксы бар екен, мынандай боксшыларымыз бар екен. Солай мен ойлаймын, енді кейбір кезде ауыр, қиын спорт деп жатады, бірақ енді әр спорт өзінше қиын болады. Сондықтан қай спортта жүрсе де қыз бала деп қатты. Енді қыздар әрине нәзік жанды болады, олай дейді, бірақ енді бәрі бірдей емес. Қыз балаларға 2 есе қолдау көрсету керек. Мысалы сен осы қыздар арасында бокстан әлем чемпионы бірінші қыз болып атандың, иә, осы Қазақстаннан. Негізі не сезіндің сен осы бірінші мен қыздар арасында бірінші әлем чемпионы болған кезде? Сені сол кезде өте көп сен жайында жазды, көп телевизордан көрсетті, иә. Сондай нәзік, сондай кішкентай қыз осы бізге бірінші алтынды алып келді деп. Негізі 2014 жылы әлем чемпионатын алды, мен 2012 жылы сол үлкендер арасында 3-ші орын алған болатынмын. Ол Китайда өтті. Сол кезде де жақсы 4 кездесу өткізіп 3-ші орын алған болатынмын. Сол кезде ойладым, мен 3-ші орын алсам 1-ші орынды ала аламын деп. Сол 2014 әлем чемпионатқа дайындалып жатқан кезде мен күнде өзім чемпион болып барамын, чемпион боламын, бірінші чемпион боламын. Өйткені мен ойлайтын, енді мен ең кішкентай салмақта бокстастым ғой, 48. Менен кейін де қыздар чемпион атанса, сонда да мен бірінші боламын деп солай өзіме бір мақсат қойдым, бір арман сияқты ойладым. Күшті ғой. Бұған дейін бізде өйткені қола жүлдегерлер алған қыздар болды. Әпкелсен Боранбаева деген қыздар болды, өте жақсы боксшылар. Лена Кольцова деген, ол әлем чемпионатында күміс жүлдегер. Сол ең үлкен күміс жүлдегерлер болды. Бірақ чемпион болмады. Сол кезде ойладым, чемпион болсам қандай күшті. Зато кейін біздің қыздарды чемпион болады екен ғой деп, сондай бір жол ашып берем ба деп, солай мақсат өзім армандадым. Сол 2014 жылы әлем чемпионатына өте жақсы дайындалып бардым. Сол жерде бірінші рет әлем чемпионы атанған кезде, енді ол басқа шетелде жүрген кезде сезілген жоқ. Әйтеуір команданың бәрі қуанып, қыздар қуанып атты, өзім де қуандым, бірақ та іштей қатты сезілген жоқ. Кейін уже Алматыға ұшып келген кезде, сол аэропортта деген мен өзім оқыған шаңырақта спорт школалар, соқтың спортшылары, ағайлар бәрі көп күтіп алды адамдар, сол кезде плакаттармен, сол кезде сезілді, мә деп қалай қуанып, туысқандарымыз келді. Сол кезде бірінші телевидение келіп түсіріп жатыр, андай күшті әсерде болдым, өте қуанышты болдым. Сол кезде сонда осы үйге келген кезде ғана толығымен сезіндің, иә, сол иә. Сол мен әлем чемпионы болдым. Өз елімізден алыс болғаннан кейін ба сезілген жоқ, негізі, бірақ көп адамдар жазып, құттықтап сөйтіп жатты, бірақ сонда да сезілген жоқ. Осы елімізге оралған кезде сезілді ғой. Сондай бәрі қарсы алып, құттықтап жатқан кезде, сол кезде деп сезілді сол жерде. Бұл енді кәдімгідей оқиға болды, біз үшін тарихи оқиға болды кәдімгідей, бізде бәрі қуанды сол сен үшін. Ал қазір саған осы бокста енді сен ең көп жүрген қыздардың арасында сен шығарсың, иә, осы бокста? Жоқ, мен енді бізде құрамада да бар қыздар, мен енді көп.
Бұл негізі саған қазір осы стильдердің бәрін осы сараптай отырып, қандай стиль ұнайды саған өзіңе? Қазір бокстың да бірнеше рет өзгеріп үлгерді. Бұрында көбінесе бүйтіп артқа қашып алдап істеп сөйтіп солай істейтін, қазіргі таңда кейін уже сол стильда істеген кішкене қалай айтады, бокс өзгеріп, балаларды шлемді алып салды, борыш кім төбелесіп, кім алға істейді, сондайларға жеңісті беретін болды. Кейін кішкене өзім стилімді де уже жаттықтырушым ауысты, сол стилімді ауысты. Бірақ енді өзіме негізі әрине кейбіреулер шығып төбелескенді жақсы көреді. Мен ойымша енді бокс болғанымен бұл жерде енді кейбіреулер айтады, сен шықтың ба дейді. Қалай айтады? Әдемі бокс көрсету керексің. Әдемі ол деген тек қана ұра беру емес, сен жақсы салу емес. Жақсы қорғана білу керексің, рингта жақсы қозғала білу керексің. Сондай деп ойлаймын, техничный бокс сол әдемі әрқашан. Сен бір рет айтқансың, сенің ең сүйікті боксшың, осы енді ұлы боксшылардың арасынан алатын болсақ, бұл Флойд, Флойд Майвезер. Сол несімен ұнайды саған ол? Оның да бір сондай өзінің бір стилі бар ғой? Өзінің стилі бар, ол сияқты көп боксшылар бокстаспайды. Ол қалайда жалғыз десем де болады, ондай боксшылар көрген жоқ. Енді қазір кішкентай балалар соған қарап енді елікте бокстасып жатады ғой, енді әуесқой бокстар қарасын. Негізі ол өзі бір қолын түсіріп былай істейді, защита өзін қалайды, отбасында сөйтіп ағалары, папалары ма сөйтіп бокстасқан екен. Ол өте мысалы қатты ұрам демейді, технично өзіне удар тигізбейді да, сөйтіп ұтады бәрін. Сол ұнайды негізі. Сен оны 10 рет ұрып өзіне 9 удар алғанша, сен оны 2 рет ұр да, вообще удар алма. Қулау, кішкене сондай. Ақылды, өте ақылды істейді рингта. Сол ұнайды. Бізде мысалы негізі осы барлық тек қана бокс емес, барлық спортшылар жайында айтады ғой, бізде адамдар арасында мынандай стереотип бар, бұл ол боксшылардың оларға ақыл керек жоқ, ол спортшыларға ақыл керек жоқ, оларға тек қана ұра берсе болды деп, сондай ақыл және бокс дегенді ол бір қатарда тұрмайды деген деп айтып жатады, Сен негізі біз білеміз, бұл стереотип, әрине бұл жалған пікір, қате пікір, соны растамау үшін қандай нәрсе айтасың? Бізде Ана не бар ғой, бокс не шахматы, здесь надо думать деген цитата бар ғой. Негізі бокста болсын, спортта болсын, ақыл енді сен қаншалықты жаттығу жаса, сенің күшің көп болып тұрса, күшің көп болса, басын жұмыс жасамаса, сен ешқашан жеңе алмайсың. Сондықтан ең бірінші ол басын жұмыс жасау керек, дұрыс ойлау керексің. Енді психология тұрғыда сен мықты болу керексің, психология тұрғыда мықты болсын, сен басың жақсы болу керек. Сондықтан ойлаймын, сен қаншалықты күшті бол, мықты бол, тез бол, бірақ сен басыңмен жұмыс жасамасаң, оны қолдана алмайсың деп ойлаймын. Ал осы жеңілген кезде, осыны үлкен жарыстарда, әлем чемпионаты болсын, олимпиадалар болсын, жеңілген кезде негізі бұны қалай бастан кешіріп қалпына келуге болады? Бұл психологпен жұмыс істей ме біздің негізі құрамымыз? Әрине, біз енді психологтармен жұмыс жасаймыз. Бұл негізі ауыр нәрсе ғой. Ауыр келеді, әрине. Енді тек қана кімге бәрібір оған ауыр келмейді деп ойлаймын. Негізі ауыр келеді, бірақ та соңғы әлем чемпионатымен жеңіліп қалдым. Сол күні деген уже настроение болмай, қалай айтады, вроде шыққан кезде өзім тренер берген заданияны істеп, бірінші раунд ұтып жатқан сияқты болып неттім да, бірақ та кейін счет аяқ еді. Сол каждый мелочи уже қалай айтады, сен бірінші раунд ұтып жатсаң, уже ары қарай ұтып жатырмын деп ары қарай істейсің. Кішкене ұтылып жатсаң да, может, психологиялық тұрғыда кішкене блин деп андай қобалжып бастайсың, асығып кетесің, ойланбай кетесің. Сондай моменттер енді әсер етіп кетеді деп ойлаймын. Сол әлем чемпионаты жеңілгеннен кейін настроение болмай бітті, шаршадым, мен все уже бокстаспаймын деп, сондай какой-то мимолетный, қалай айтады, ой болды да. Настроение болмады, ешкіммен сөйлескім келмей, кейін уже келдік, ұйықтап тұрғаннан кейін таңертең уже бір ұйықтап тұрып, нормально таңертең тұрдым да, сол күні жаттығуға қайтадан кірістік қой. Сол күні енді келгеннен кейін құр уақыт өткізбей, сол қазір міне Азия ойындарында бәрі қарсыластарым азиаттар болады, сол азиаттардың ұтылған көп қыздар ұтылды, сол қыздармен спаррингтер өткізіп, сол жарыс біткенше 3-4 спарринг өткізіп, жаттығуымызды жасап, ары қарай дайындала бердік. Енді тура жеңілгеннен сондай көңіл күй болмай, кішкене уже ойлайсың ғой, блин деп, сонша еңбек еттім, сонша дайындалдым, не дұрыс жасамай жатырмын деп, уже мүмкін все деп ойлайсың да, бір какой-то. Потом уже таңертең оянғаннан кейін, кішкене уақыт кеткеннен кейін уже білесің,
жоқ, значит бұл да бір какой-то сынақ шығар, значит ары қарай еңбектену керек, бұдан да көп дұрыс жаттығу керек деп ойлайсың. Негізі сен қалпына тез келесің, иә, сонда? Тез келемін, бірақ енді басқа спортшылар үшін жауап бермей ақ қойын, өзім сондаймын. Потому что спорт болғаннан кейін әрқашан сен жеңе бермейсің, бірде жеңіс болады, бірде жеңіліс болады. Сондықтан мен бұны қалай айтады, нормально қабылдаймын. Ең бастысы енді жеңу керек деп олай болмайды деп ойлаймын. Түңіліп депрессияға түсіп кетуге болмайды деп ойлаймын. Бұл мен енді қалай айтады, жақсы көретін ісім жұмысым болғаннан кейін, жұмыста әрқашанда жақсы нәрсе болады, жаман нәрсе болады, қиын нәрсе болады. Сондықтан бәрін қабыл етіп, ары қарай жұмыс жасай беру керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда, мысалы Өзбекстанның боксшыларын қазір бәрі мақтап жатыр, иә, олар қазір кішкене бізден осып кетті, иә, осы олимпиаданың да нәтижесін алатын болсақ. Негізі саған ұнайды ма осы Өзбекстанның боксшылары? Негізі қалай дамып жатқан? Негізі шыны керек, мен өзіме Өзбекстанның боксерлары ұнайды деп айтпаймын енді. Барлық боксер енді бірдей емес қой, бірақ Өзбекстан құрамасында 1-2 боксер бар ұнайтын, қалай бокстасатын. Бірақ олардың көбісі лас бокстасады, бірақ араларында күшті бокстасатындар бар, технично, тез. Біздің боксшыларда да өте мықты боксерлар көп. Өзбекстанның қыздар құрама командасына келетін болсақ, енді ол қыздар енді жаман емес. Бірақ енді спорт қыздар боксы бүкіл әлем жақсы дамып жатыр. Сондықтан уже біз бұрындағы сол 2012-2014 жылдағы бокспен қазір бокс салдырса, бұрындан Африка мемлекетінің боксерларымен шықсақ, ой, олар вообще стойка ұстап білмей бүйтіп шығады арен дегенде. Қазір уже бүкіл әлемде әйелдер боксы жақсы дамып жатыр, бәрі қарқынды өсіп жатыр. Біз де орында тұрған жоқпыз, біз де бірге өсіп жатырық деп ойлаймын. Осы Өзбекстанның осы боксының сәттілігі неде деп ойлайсың? Неге олар сондай қазір үздіктер қатарына шығып, сондай сәтті жүлделерді ұтып жатыр, иә? Олимпиадада жақсы нәтиже көрсетті. Мен ойымша, енді конкуренция көп деп ойлаймын. Адам көп боксқа қатысатын. Біз алдыңғы жылы сол оларда бір тау жақта Яңабад деген қалама ауыл бар да, сол жаққа оқу жаттығу жиына бардық. Сол жерге барлық боксшыларды сөйтіп оқу жаттығу жиына алып келетін таулы жер ғой. Сол кезде барған кезде таң қалдық қой, бүйтіп келдік, біз бір гостиницада тұрамыз, далаға шықтық кешке прогулкаға. Ана жерде бокс тренировка істеп, мына жерде бүкіл ауыл получается полный боксерлар ғой, ойлаңызшы. Как будто бір отдельный мемлекет сияқты да. Ол жақта адамдар особо көп тұрмайды, тұратын адамдар сол сдавать етеді, балалар келеді ғой көбісі. Сөйтсе, оказывается, ол жерде в основном көбісі сөйтіп әр қаладан келіп сол жерге дайындалады екен. Ана жерде бірақ көрсең күшті да, бірақ бүйтіп шығасың, жүресің, ана жерде боксерлар бүйтіп, как будто сен бір басқа бір әлемде жүрген сияқтысың. Адамдар көп айналысады. Бокс қаласында жүрген сияқтысың. Иә, көп айналысады. Бірақ таң қалдым, бір шетінен білмеймін, дұрыс па, дұрыс емес па. Көп кішкентай балаларды деген қалай қинап жаттықтырып жатыр да. Мен ойлаймын, мен кішкентай болған кезде енді жүрек отыруы мүмкін, білмеймін, мен дұрыс емес деп ойлаймын. Баланы деген жай дайындау керек деп. Денсаулыққа кері әсерін тигізеді. Зиян келтірмей. Олар деген көбінесе қалай айтады, пахать еттіре береді. Любой адамның организмі шаршайды ғой. Мен ойлаймын, өзіміз енді көріп атақ, басқа елдерде көріп атасын қалай жаттығады. Енді өзімізде бір сонша жыл спортта жүргенге бізде де бір опыт бар деп ойлаймын енді. Сондықтан бүйтіп қарағанда мен жеке ойымша кішкентай кезден баланы қинап бүйтіп қатты қинайды ана жерде. Кішкентай балалар үлкен балалармен бірге жүгіріп ана жерде дайындалып жүрген кезде, енді ол қазір сөйтіп тренировка істейді 1 жыл, 2 жыл, потом уже адам железный емес қой, шаршайды организм деп ойлаймын. Солай. Сонда олардың сәттілігі сондай бір бағдарламаны олар құрастырып, сол бағдарлама бойынша әрине енді әр құраманың өзінің дайындау несі болады, бағдарламалар. Әлем чемпионатына болсын, Қазақстанға, например, біз үйде қазір мысалы 2 апта дайындаламыз, 2 аптаға тренер бізге оқу жаттығулар жазады, мына істейсің деп. Сен жарысқа дайындалмадан бұрын сен өзің физикалық тұрғыда дайындайсың. Оның этаптары бар ғой. ОФП дейді, СФП сөйтіп кете береді. Сөйтіп дайындап келесің.
Мен сол әлеуметтік желілерде тағы да көріп тұрам, көп сұрақтар саған айтып жатады. Назым, осы бет күтіміңді айтшы, өзіңнің осы сұлулығының құпиясын айтшы деп. Осы сол бет күтіміне келетін болсақ, өзің жалпы қалай күтесің бетіңді? Негізі деген көп, енді өзіміз құрамадағы қыздар жанындағы достарым көбісі сол бет күтіміне көп андай көңіл бөледі, неше түрлі бірдеңке умывашка, анау керек, мынау керек, крем жағады, бірден келеді, кислот, соларды алып қолданады. Мен негізі өзім онша қолданбаймын ондай нәрсені. Бетім жуып, енді крем жағып қойсын болды. Енді соңғы уақыттарда енді сол Рано да айтады, қазір сен білінбейді, бетіңді күту керек. 30-дан асқанда біліне бастайды. Бетін күту керек, әжімс ет, ухаживать ету керек деп айтады. Енді қазір өзінің советтерін айтады, ананы қолдан деп. Бірақ енді сондай косметолог деген сияқты сонdaға барасың. Особо олай боянғанда да онша ұнатпаймын. Енді редко өзім бір шабытым келіп тұрған кезде бүйтіп боянғым келетін уақыттар болады. Енді сол кезде ғана болмаса, так енді бетіме особо уақыт қалай айтады. Бетім өзі андай проблемный кожа емес, сондықтан андай ақшына таза, иә, бет терісі. Сондай. Мен бір қарап тұрмын да, қазір сенде ешқандай әжім жоқ, иә. Ешқандай енді жассыз ғой, ешқандай не жоқ, қалай айтсам, высыпаниялар деп, сондай таза, сондай нағыз сондай сұлулық, табиғи сұлулық. Рахмет. Көбінесе енді ол мен ойымша жеген тамақтарына байланысты деп ойлаймын. Және әр адамның енді кожасы әртүрлі ғой. Кейбір кезде бізде қыздар болады, басына шлемге терлейді ғой, содан да көп шығатындар болады. И уже қыздардың өзі уақыты келгенде андай бір болады, периодтар сол кезде шығады. Былай енді өзім бетім андай проблемный емес. Сонда неше түрлі жаттығулар болса да, терлесең де, неше түрлі сонда режим болған кезде ол әсер етпейді, иә? Әсер етпейді, просто кейбір кезде болады ғой, андай артық көп майлы бірбәлер жеп кеткенде, или там сүтті бірдеңке көп жеген кезде, сол кезде енді шығуы мүмкін енді арасында. Бірақ енді басқалар сияқты қатты олай нетпейді. Арасында болып тұрады енді. Сонда тек қана крем жағасын, косметологқа бармайсың, сосын жуасың бетіңді сол умывашкамен. Басқа ештеңе істемейсің. Істемеймін, иә. Қызық, сондай 30 жаста, бізде енді 30 емес, бір 25 жастан бастап күте бастайды ғой, кәдімгідей бет терісін. Енді күткенде енді маска бірбәлер істеп қойсын, енді бірақ енді прямо андай олай күтім жасамаймын. Ал сенің ерекшелігің, сенің стиліңнің ерекшелігі неде деп ойлайсың? Білмеймін, ерекшелігі жоқ деп ойлаймын. Енді көбінесе біз енді спорттық киіммен, бос киімдер киеміз, андай қыздар сияқты енді көйлек кимеймін. Кішкентай кезімде негізі сондаймын. Көбісі ойлайды спортқа келіп солай андай ол сияқты болып қалды деп, иә? Ол сияқты болып қалды, мужской киімдерді ұнатады деген сияқты. ол негізі мен спортқа келген емес, мен кішкентай кезімнен сондай өзім өскенмін да, білмеймін неге. Мен негізі туатын кезде папам деген ұл туады деп ойлаған едім. Кішкентай кезімнен достарым бәрі ұлдар болатын, мен ұлдардың арасында өскеннен кейін ба өзім кішкене ыңғайсыз сезінемін да. Қазір таңда енді бір жерге барған кезде көйлек киіңдер деп айтады ғой, киемін, бірақ редко киемін өзім. Бұрында мектеп кезінде де тек қана 9 майға қарсы шагать еткен кезде сондай кездерде ғана киетін. И уже қазір кисең кішкене андай өзіңе ыңғайсыз сезінесің да. Сонда саған спорттық стилі киім ұнайды? Көбінесе ұнайды, иә. Ал бір кездері сенде мындай спорт киімдерді сатқан болатынсың, иә? Сенде бір бренд болды, иә? Бренд дегенде қалай айтсам болады, негізі дайын киімдерге алып, өзім логотипін жабыстырып, или өзім шығарған андай логотиптер, суреттер, сондай мен алып сатқан болатынмын. Қазір енді көп сұрап жатыр, енді онымен айналысатын уақыт жоқ негізі. Негізі жоспар бар ма сізде өз спорттық киімдер желісін топтамасын шығару? Әрине. Бар, иә? Бар, иә. Возможно болса. Ол қандай болады ол топтама? Мен негізі деген андай именно спорттық емес, просто андай кәдімгі сол футболкалар бар ғой, андай жақсы әдемі мотивирующий спортқа жақын суреттермен немесе цитаталармен сондай. Андай casual, иә? Иә, сондай. Негізі саған сән ұнай ма? Сән, мода деген, фэшн. Енді қалай айтсам, онша былай спорттық киім киген кезде де сәнді болуға болады ғой? Жоқ, олай особо нетпеймін, ыңғайлы болса болды. Жаттығулар болсын или басқа жер болсын. Енді әрине біздің өзіміздің рингқа келіп шығатын өзіміздің формамыз бар. Оны деген сен басқалай істей алмайсың, оны болмайды да, например. Қалай стандарт дейді ғой, солай стандартқа жақын сондай болады. А так жаттығу кезінде өзіңе ыңғайлы нәрсе киесің көбінесе. Енді әрине әдемі киінуге стараться етесің, бірақ енді прям мода болып ал спорттық брендтерді алатын болсақ, ең сүйікті брендің қандай сен? Nike ұнайды, иә? Несімен ұнайды? Білмеймін. Сондай сәнді, әдемі, ыңғайлы болған? Ыңғайлы болғанда еще енді әдемі маған ұнайды. Қалай айтады?
киімдердің несі дизайндары ұнайды, материалдары ұнайды десем болады сол. Найк ұнайды, иә? А саған ешқандай спорт бренді келген жоқ па? Бізбен сондай серіктес бол деп келген жоқ, иә? Болашақта келсе деген ой бар енді. Қандай деңгейге жетейік, иә? Үміттенеміз де. Иә, сосын қалай ойлайсың, сенде негізі өзің кейде сондай ұялатын бір әрекеттерің бар ма өмірде жасаған? Сондай соны бекер жасадым деп. Иә, кейде есіңде түсіп соған ұят болып қалды, сондай өзімді жаман сезініп тұрмын деп. Мен ойлаймын, мен әр жасаған іс-әрекеті өтіп кеткеннен ондай, енді әрине мүмкін білейін, сол кезде мүмкін былай емес былай жасасам болатын еді ғой деп ойлар болады, бірақ енді әр нәрсе ол өзі бір опытын береді деп ойлаймын. Сол уже алдағы уақытта сондай бір қате или бір ұялатындай бір нәрсе жасасаң, оны жасамауға ысырар етесің деп ойлаймын. Солай развиваться етесің ғой. Өкінбейсің, иә, сондай. Ал осы 23-ші жылға қандай жоспар құрып қойдың? Қандай негізі сол мақсаттар ба? Мақсат сол негізі ең бірінші мақсат сол Азия ойындарын жақсылап дайындалып, Спартакиада жақсы өнер көрсетіп, сосын Азия ойындарына барып лицензия ұту басты мақсат. Ең бірінші мақсат сол ғой, басқа ештеңе ойлағым келмейді. Қазір лицензия ұту мақсат. Ары қарай уже көреміз.